Өскеменде қарғын суға қарсы кешенді алдын алу шаралары қауырт жүргізіліп жатыр. Тіпті бұл мақсатта соңғы 10 жылда бөлінбеген қаражат қарастырылып, 60 миллион теңге бөлінді. Қазір Өскеменнен біздің тілшіміз Эльмира Ахметова тікелей қосылымға шығуға дайын. Эльмира, сөз кезегі өзіңізде. Қайырлы күн, Мақпал. 2018 жылдың көктемі біздің облысымыз үшін өте ауыр тигені белгілі, өйткені ол жылы 1400-ге жуық үйге қызыл су кіріп, 300-ден астам тұрғын эвакуацияланған болатын. Төрт аудан мен екі қала осы қарғын судың әбігерін әбден көрген еді, солардың арасында осы Өскемен қаласы да бар. Облыс орталығына ол кезде 100-ден астам үйге су кірген болатын. Осы жағдай басшылыққа үлкен сабақ болып, биыл тасқынның алдын алу шараларына мықтап кірісті. Су көздерінің көзін ашу, арнайы техникалар мен арықтарды тазалау, жасанды суға жасау сияқты жұмыстар қазір қаланың барлық жерінде дерлік жүргізіліп жатыр. Сонымен қатар ең қауіпті деген 22 жер анықталған екен. Осы 22 жер бойынша басым көпшілік жұмыстар аяқталып бітті. Сондай-ақ тағы да қандай еріген қарсуы мүмкін, кіруі мүмкін жерлер туралы тұрғындар да өздері мәлімдеп өтініш айта алады әкімдікке. Қауіптің алдын алу жұмыстарына коммуналдық саланың барлық дерлік техникалары тартылып отыр. Дәл қазір менің қасымда Өскемен қаласы төтенше жағдайлар бойынша Өскемен қаласының бас инспекторы Қаныш Әбенұлы тұр. Қаныш Әбенұлы, айтыңызшы, өткен жылы біз қызыл судың жүруіне жер тоңының 1,5-2 метрге дейін қатып қалу себеп болды дедік. Биылғы болжам қандай және тұрғындардың дайындығы қандай? Биылғы жер тоңы 40-60 сантиметр ғана құрайды, қар мол. Жоспарлаған іс-шаралар жүргізілді. Енді қала біз және тұрғындар дайын деп есептейміз. Рахмет әңгімемізге. Жалпы биыл біздің өңірімізде былтырға қарағанда қар молынан жауып отыр, сондықтан да қаладағы қарды тазалау жұмыстарына коммуналдық сала біраз үлгермей жатыр. Дегенмен де бұл үшін 90 техника, 170 жұмысшы жұмылдырылып отыр екен. Мінекей, Мақпал, мендегі қазіргі ақпарат осы. Рахмет, Өскеменнен бізбен бірге тікелей байланысқа шыққан тілшіміз Эльмира Ахметова.